Саламатсыздар ма, құрметті оқушылар. Бүгін сіздермен бірге ОБТ тест сұрақтарынан математика тест сұрақтары есептеп шығаратын боламыз. Видеоның соңына дейін қараңыздар. Сендермен бірге қызықты есеп шығаратын боламыз. Да, мына ОБТ-да келетін 31-ші есеп. 31, 32, 33, 34, 35. Сол 5 есеп шығарамыз. Сәйкесіндіруге байланысты. Демек, А вариантында мына 4 жауаптың қайсысына жауап келеді дейді. Демек, белгілі функциямыз x куб функция болады. Демек, аға жауап жазамыз. F 2 жақша ішінде 2 плюс F3 болады. Жақша ішінде. Демек, бізде функциямыз x куб. X-ның орнына 2-ні қоямыз. 2-нің кубы қосылған 3-дің кубы. Соны есептесек болды бізде. Демек, бұл жерде 8 болады, 27 болады. Демек, екеуі қосылып 35 береді. Демек, мынаны таңдайсыздар. 35 біріншісіне аға. В F1 алынған F0. Дәл осындай міне 1-дің кубы алынған 0-дің 3 дәрежесі. Демек, ол жалпы 1 деген болады. В-ға мына таңдайсыздар міне 1-ді. Түсінікті? Тапсырма түсінікті болса, келесі тапсырма дейін. Егер берілген көп бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 7 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысынан 2 есе көп болса, онда көп бұрыштың қабырғалар саны n және диагоналдар саны m-ді мәндермен сәйкесіндіріңдер дейді. Жақсы. Енді бізде 7 бұрыштан 2 есе дейді. Демек, бізді бірінші n тең 7 табалайық. Мысалы үшін енді 7 бұрыштан жазып қойдым, 7 бұрыштан. Демек, көп бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысының формуласы бізде n минус 2 көбейту 180 градус. Мына формула шығар. Мен n-ім орнына 7-ні қоямын. 7 алынған 2 көбейтемін 180 градуста. Бұл жерде 5 болады. 5 көбейтілген 180 градус. Ол тең болады 900 градус. Бұл 7 бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы. Ал бізде шартында 2 есе көп деп жатыр. Көп бұрыштың. Демейміз 900-ді көбейтемін 900 градус. 2 есе деп жатыр шартында. Ол 1800 градус. Демек, көп бұрыштың ішкі бұрыштарының қосындысы 1800 градус деген. Мына формулаға қойып қоямыз неге. n минус 2 көбейтемін 180 градус. Ол тең болады 1800 градус. Демек, бізде қабырғалы санын табамыз қазір. n минус 2 тең болады 1800 градусты бөлемін 180 градусқа. Ол не бізде 10-ға тең болады. Демек, n минус 2 тең болады 10-ға. n тең 2 қосылып. Демек, 12 бұрыш екен, құрметті оқушылар. Демек, көп бұрыштың қабырғалар саны 12. Демек, n-іміз немне? В-ға n-іміз. Біз айтып қойды не? Қабырғалар саны n-де қойды ғой. Қабырғалар саны 12-ні белгілейсіңдер. n-ге 12-ні белгілейсіңдер. Енді мына жерде m-ді не дейді? Демек, диагоналар саны дейді. Бізде диагоналар саны диагонал д деп болайыншы, диагоналар. Диагонал саны табатын формуласы міне 2-ден 1 д тең. Көбейтілген n көбейтілген n минус 3 деген. Мына формуламен шығады балдар. Демек, біз n-ің орнына 12-ні қоямыз. 12-ні қойып есептейміз неге. Демек, диагоналар саны табамыз. 2-ден 1 көбейтілген 12. Ары қарай көбейту жақша ішінде 12 алынған 3. 12 мына 2 қысқарып жерде 6 қалады, 6 қалады бұл жерде. Тең, астына жазайым жерде. 6 көбейтілген мына жерде жақша 9 болады. 2 көбейіп 54 диагоналар саны неге. Мынаған 54 белгілейсіңдер. М-ге. Түсінікті ғой? Барлығы дайын формуламен шығатын есептер балдар. Келесі. Мына өрнегінің мәні берілген сәйкесіндіріңіздер. Демек, А-ны тауып аламызда 60% табамыз және 35% табамыз. Біз ең алдымен А-ны тауып алайық. Демек, амалдар саны. Демек, жерде бірінші амал, екінші амал, үшінші амал, төртінші амал. Ең соңғысы мына бөлу мына. 5-ші амал. Ортаға жазып қойын. Алымындағы сан шыққан санға, бөлімдегі шыққан санға бөлеміз. Сол 5-ші амал болады. Жақсы, бірінші амалымыз 3,9 көбейтілген 11,5. Мана екі саны көбейтеміз балдар. Мына жақтан ала берейік бізден. 11,5-ті көбейтеміз 3,9-ға. Демек, калькулятор пайдаланбай шығарып көрейік. Демек, 45 4 ойда 9-ға 4-ті қосатын болса қанша болады?
13 бола ма? 3 1 ойда 9 10 1035 бар екен. 3 ойдамыз. 15 1 ойда 3 бірің 3 ойдамы 4 болады. Мына 345 болады. Қоссақ 5 8 4 4 осындай. Демек 4480. Өтірген үлестер біреу екі үлес бар. Демек 44 бар. 44 бүтін 185 болады екен. Екінші амалымыз азайтамыз. 44 бүтін 185 азайтылған 45 бүтін 105. Осы екен азайтамыз. Не қажет жазайым? Да, енді орын ауысып, сен 45 үлкен ғой бүтін бөлігі. Демек минус шығарамызда бір орын ауысып жазамыз. 45 бүтін 105 алынған 44 бүтін 185 мінекей. Жақсы, азайтамыз. 45 бүтін 105 44 бүтін 185. Азайтамыз. Да, 5 алу 5 бізде 0 тең. Мына жерде бір сан қандай аламыз? 10 алу 8-іміз 2 болады. Өтір қоямыз да 5 не болып кетті? 4 болып кетті 0 болады. Мынада 0. Демек 0. Демек жауабымыз 0,2 минус 0,2 болады екен. Да, келесі үшінші амалымыз 44 бүтін 152 бөлеміз 10 бүтін 10-6-ға. Өтірлері оң жаққа бір үлес жылыстырамыз. 445 бүтін 10-2 болады, бөлінген 106 болады. Біз бөлуден кейінгі санымыз натурал санға айналдырып аламыз, сонда оңай болады шығару. Да, мына жаққа жазамыз. 445 бүтін 10-2 бөлеміз 106-ға. Да, мынадан айырамыз. Қанша болады? 4-тен берсек болады, 4-тен беріп көрейік. 4 жердегі 6-ың 24 екісі ойда. 0 болады, 4-0 ойда 2-ні әкеп қоймыз еге. Сонда 424 болады екен. Азайтатын болсақ, 1, 2. Неміз 21. Өтір қоямыз да, 2-ні алып келеміз. 212. Демек, ішінен береміз, 2-ден береміз, Демек, 106-ға 2-ні көбейтсек, біздер 212-ні береді екен. Қалдық 0. Демек, бұның жауабы 4,2 болады екен. Келесі 4-ші амалымыз 4,2-ні азайтамыз, 4,225-ті. Енді бұда да минус шыға жібереміз, орын ауыстырамыз. Себебін үлкенден азайтудан кейінгі санымыз үлкендеу отыр жерде. 4,220 алынған 4,2. Демек, екеуін азайтатын болсақ, минус 0,125 деген дұрыс. Бесінші амалымыз, енді қараңызда, минус 0,2 бөлінген, жақша ішінде минус 0,125. Демек, 3 үлес бар. Мынада 1 үлес бар. Сонда 200 болып қалады. Үтір жазылған кезде бөлеміз 25-ке. Бұдан 8 шығады. 8. Демек, А саным 8 бұл жерде. А тең 8 отыр жерде. Енді 8-ің 60% Аға. А деп жазайым деген. Демек, 8 көбейтілген 60% дегеніміз. Көбейтеміз 60%. Ол тең болады. 8 көбейтілген 60% дегеніміз 0,6 ондық бөлшек ауыстыратын болсақ. Бұдан 4,8 шығады. 48 6 көбейді. Немін 4,8 белгілесін. Мынаған 4,8 сәйкесін дәресі. Көрдіңіз? В 8 көбейтілген 35%. Бұл болады 8 көбейтілген 0,135 35% ондық бөлшек ауыстыратын болсақ. Ал енді бұл жерде көбейтеміз қазір. 0,35 көбейту 8. Мына 5 балдар. Демек, 8 жерде 5-ің 40 болады 4 ойда. 8, 3, 24 ойдағы мен 4-ті қоссаң 8 болады. 28, 2 ойда. Ана 8, 0, 0 болады ойдағы мен не? 2-ның өзін алып келеміз, 2 болады. Өтір 2 үлес жылады, 2,8 болады деген жауабы. 2,8 тегілесі. Демек, В вариантқа сәйкесін 2,8 мінекей. Түсінікті ғой? Біз мұнаға дейін А-ны тауып алдық ма жаған дейін? Мына жақ сәйкесіндіру келеді ме? Келесі тапсырма. X1, X2. Теңдеуінің түбірлері екені белгілі, ол өрнекті олары мәндерімен сәйкесіндір дейді. Біз ең алдымен мынаны тауып аламыз мына жерде. Түбірлерінің қосындысы бізде неге тең? 3-ке тең міне, плюс қарама-қарсы 3 болады. Түбірлерінің көбейтіндісі кәдімгі веттеріміз бойынша минус 5-ке тең болады міне.
қоссаң 3 көбейтсең -5. Міне осы тапсырмалар болады. Жақсы, біз мынаны тауып алайық. Біз ең мынаны істеп алайық. Қазір керек болады бізге. x1 түбірлерінің қосындысы 3-ке тең ғой. Сосын 2 жағын квадраттаймыз. Дәреже 2 дәреже көтереміз. Сонда қысқаша көбейтіп болмаса x1 қосылған 2 көбейтілген x1 көбейтілген x2 қосу x2-ның квадраты квадрат бар. Ол тең болады 3-дің квадраты 9 болады. Бізде көбейтіп белгілі. 5-ке тең, -5-ке тең міне. Демек x1 квадрат минус мына 5-ке 2-ні көбейтсең 10 болады, -10 қосылған x2 квадрат тең болады 9-ға тең. Бұдан x1 квадрат қосылған x2 квадрат ол тең болады 9 қосылған 10 болады. Мына азайды 10 еді. Қосу 10 ол деmek 19-ға тең болады. Міне. Қазір бізге керек болады. Бөліп қоямын жерден. Так. Енді мында a x1 бөлінген x2 қосылған x2 бөлінген x1. Ортақ бөлім береміз. Мынаны x1-ден береміз, мынаны x2-ден береміз. Көбейткен кезде міне теңін жаққа жазайын. Да x1 көбейтсең бізде x1 квадрат болады, қосылған x2 x2-ні көбейтетін болсақ x2 квадрат болады. Бөлімінде x1 көбейтілген x2. Біз мына таптық мына. Ол не 19-ға тең болады. 19 бөлінген мына неге тең x1 көбейтіп x2-ні көбейтсе, ол -5-ке тең болады. -5-ке тең. Ал екеуін бөлеміз енді. Мына жаққа бөліп қояйын. Мына жерге жазып қойсам, міне 19 бөлінген 5. Калькулятор пайдаланбаймыз балдар. Так, 19 бөлеміз 5-ке 19-дан береміз, 3-тен береміз, әне. 3 5-імізді 15 қой. Азайтамыз. Қалдық 4 қалады балдар. Мына жерге өтірді қоямыз да, мына 4-тен 0 береміз. Ал енді 5-ке нешен көбейтсе 40 болады. Демек 8 көбейтеміз деген сияқты. Демек 40 болады, қалды 0 болады. Демек мына бөлімі минус болғаны 3 минус болған үшін минус 3,8. Демек мынаған сәйкестендіресің 3,8 ме? Минус 3,8 ме? Енді келесі. Va. 1 бөлінген x1 қосылған 1 бөлінген x2. Ортақ бөлім береміз қарамаға, сонда x1 қосылған x2 болады, бөлімінде x1 көбейтілген x2 болады. Тең. Астына жазайым міне. Да, бізде қосындысы берілген бізде. Ол 3-ке тең міне. 3 бөлінген -5. Көбейтілсе -5-ке тең. Ал енді 3-ке бөлеміз 5-ті. 0-ден береміз. 5 көбейтілген 0-ге тең болады. Қалдық 3 қалады. Үтір қоямыз да, мынаға 0 береміз. Енді 30. Алттан береміз. 6, 7, 5-ін 30 болады. Қалдық 0 болады. Демек 0 минус 0,6 болады. Себебі бөлім терсің ғой. Сонда минус 0,6 тең мына дұрысы. Оған мына сәйкесін жазамыз минус 0,6-ны. Түсінікті. Келесі тапсырма өтем, Келесі тапсырмамыз. A дегеніміз міне түбірасында 5, көбейту түбірасында 5, көбейту түбірасында 5, барлығы. Осыған деймін. Жақсы, мен мынаны квадраттаймын. Мынаны квадраттаймын. Сонда менде a квадратым шығады. Тең. Дена 1 квадрат жойылды мына квадратын. Не кетеді. Сонда мына қалады. 5 қалады. Қалғаны 5 көбейту түбірасында 5 көбейту түбірасында 5. Осылай жалғасады. Енді бізде мынау белгі бойынша a-ға тең ғой. Бұл болады a-ға. Демек бізде a квадратымыз 5a болды ол жерде тағым. 5a'мызды оң жаққа, сол жаққа шығарып жіберсек минус 5a болады, тең болады 0-ге. Енді a-ны шығарып жіберетін болсақ жақша ішінде a минус 5 болады, тең болады 0-ге. Демек бұл жерде a тең 0, ол 0 бола алмайды бұл жерде. Енді екінші жақша a минус 5 тең, ол 0-ге тең болады. a бізде 5-ке тең міне. Міне a-ның мәні 5-ке тең. Міне 5. Мына сәйкестендіресің міне. Міне 5 саласында. Енді мына екінші. 3a плюс 2. Енді a-ға 5 қойып есептейміз. 3 көбейту 5 плюс 2. Бұдан 15 қосу 2 болады. Бұдан тең болады 17. Демек мына сәйкес келеді оны 17 балдар міне. Бұл мына екінші варианты міне. Түсінікті ғой. Егер видео ұнаған болса лайк басып кетіңіздер, құрметті оқушылар. Канал тігілмеген болса тігіліп қойыңыздар. Және де обыдағы дайындау достарыңызға жіберуді ұмытпаңыздар. Сау болыңыздар.